Биыл Алакөлде демалушылар саны 1 миллионға жетуі мүмкін. Осы аймақтағы туризм кластерін дамыту үшін Үшарал қаласында жаңа әуежай салынды. Былтыр бұл шаһарға Астана, Алматы мен Талдықорғаннан қатынайтын әуе рейстері ашылғаны белгілі. Қазір ұшу жиілігін арттыру үшін 2 ұшақ сатып алынбақ. Осы өңірге жұмыс сапарымен барған мемлекет басшысы Нұрсұлтан Назарбаев әуежайдың жұмысымен танысты. Елбасы Алматы облысындағы шағын авиация саласының бүгінгі жайы мен болашағы жөнінде мәлімет алды. Жақында Алакөл ауданындағы Ақши ауылында жаңа темір жол вокзалы қолданысқа берілмек. Бұл туристер нөпірін арттыруға сеп болмақ. Өңірде соңғы 4 жылда туристік қызмет көрсету көлемі 2 есеге артқан. Соның арқасында былтыр қазынаға 8,3 миллиард теңге кіріс түсті. Ал биыл бұл көрсеткішті 10 миллиард теңге дейін жеткізу жоспарланып отыр. Президент Үшаралда еліміздің туризм саласына және көлік-логистика инфрақұрылымын дамыту мәселелері жөнінде кеңес өткізді. Толығырақ тілші бейнематериалында. Мемлекет басшысы Нұрсұлтан Назарбаев атбасын тілеген алғашқы орын Үшарал қаласы, Алакөл ауданының орталығы. Елбасы Үшарал қаласындағы әуежайдың жұмысымен танысты. Былтыр Астана Үшарал, Алматы Үшарал және Талдықорған Үшарал бағытында әуе рейстері іске қосылғаны белгілі. Әуе қатынасы арқылы ұшу жиілігін арттыру үшін тағы 2 ұшақ сатып алынбақ. Алакөл ағынсыз көл, суы тұзды. Алматы және Шығыс Қазақстан облыстарының шекарасында орналасқан. Алакөлдің суы тәнге шипа, жанға дауа. Жағалауды дамытудың бас жоспары дайын. Президентке облыс әкімі Амандық Баталов өңірдің дамуы жайлы баяндады. Өңір басшысының айтуынша, облыста соңғы 4 жылда туристік қызмет көрсету көлемі 2 есеге артқан. Тек Алакөл ауданы бойынша 3,5 миллиард теңге. Соның арқасында былтыр қазынаға 8,3 миллиард теңге кіріс түсті. Қызмет көрсету сапасын арттыру басты жұмыстардың бірі. Көзін тапсаң, нағыз көл көсір пайда. Жол салу мен жүк тасымалына қатысты атқарылып жатқан істерді инвестиция және даму министрі Жеңіс Қасымбек тізіп өтті. Мәселен, 2017 жылы республикалық маңызы бар 4000 шақырымнан аса тас жол жөнделген. Соның ішінде 603 шақырым жол пайдалануға беріліпті. Алакөлге кедергісіз жету үшін кешенді жұмыстар жан-жақты атқарыла бермек. Мәдениет және спорт министрі Арыстанбек Мұхамедиұлы туризмді дамыту. Қазақстан темір жолы ұлттық компаниясының президенті Қанат Алпысбаев Алакөл демалыс аймағының 2020 жылға дейінгі көліктік картасын таныстырды. Биылдан бастап Алакөлдегі демалыс орындарына пойызбен қатынауға мүмкіндік бар. Ақши ауылында жаңа темір жол вокзалы іске қосылмақ. Жоба құны 201 миллион теңге. Нысан аумағы 264 шаршы метр. Күніне 600 адамға дейін қызмет көрсете алады. Алдағы жазда темір жол арқылы 200 мың жолаушыны тасымалдау көзделіп отыр. Ақши ауылында былтыр соңғы заманауи үлгідегі амбулатория іске қосылған. Келушілерге медициналық қызмет көрсетеді. Жазғы шомылу кезінде бірнеше бағыт бойынша қосымша вагондар іске қосылмақ. Соның бірі жетіген достық жетіген. Темір жол қатынасына мемлекет арнайы субсидия бөліп отыр. Президент дем алып, әрі ем алу үшін келетіндердің қатарын арттыру үшін бірқатар тапсырма берді. Бір сөзбен айтқанда, Алакөлге келетін туристер жол азабын тартпау. Біздің Қазақстанның ең туристер келетін жері болу керек, себебі дәл елдің ортасында. Алматыға да жақын, Қарағанды Астанаға да жақын, мына жақтан Балқаш Жезқазғанға да жақын. Мынандай қонақ үй болған жоқ еш уақытта. Сондықтан бұл өте бір керек туристік жер болайын деп отыр. Бұл шипалы көл, емдейді, өте қажетті жер. Қазақстандықтар осы жерге келіп демалу керек. Жалпы Алакөл жағалауында 180-ден аса туризм инфрақұрылымы бар. Олар мейрамханалар, сауықтыру лагерлері, санаторийлер, демалыс және қонақ үйлері. Бір мезетте 13415 адамды қабылдай алады. Аталған көрсеткіш еселене түспек. Президент қолданысқа берілген бірнеше 5 жұлдызды қонақ үйлерді аралады. Дені жеке инвестордың қаржысына салынған. Еуропалық стандартқа сай. Қонақ үйлердің аумағында кинотеатрдан бастап балалар ойын алаңдарына дейін бар. Тіпті мүмкіндігі шектеулі жандарға арналған пандус та қарастырылған. Туризм көптеген елде қазынаның негізгі кіріс көзі. Тіпті жекелеген мемлекеттерде ұлттық жалпы өнім осы туризмге тәуелді. Ал Алакөлдегі суда Менделеев кесесіндегі элементтердің көбі кездеседі. Салыстырмалы түрде айтсақ, тұзды судың құрамы қара және өлі теңіздерге ұқсайды. Алакөлдің жағасы адамға лық толып, туризм экономиканы алға сүйреуі тиіс. Сондықтан биыл көлден сая іздеп келушілердің санын 1 миллионға жеткізу көзделіп отыр. Әуежайдан бөлек жаңа темір жол вокзалының ашылуы Анталияны емес, Алакөлді таңдайтындардың санын арттырады деген сенім мол. Әсем Қабылбек, Айдос Меделбеков, президент телерадио кешенінің көмегімен, хабар 24, Алматы облысынан.